Барлықтарыңызға сәлем және қызықты фактілер арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Бірге ойын ойнап көрейік. Анасын қызынан ажыратып көр деп аталатын қызықты ойын. Кейде отбасыда анасы мен қызының түрінде қатты ұқсастық кездеседі. Ал егер қызы тез жетілсе, қайсысы кім екенін анықтау қиын. Ойынның шарты бойынша келесі шығатын 5 суретте сіз аналарын қыздарынан ажыратуыңыз керек. Бұл суретте шведтық модель Анна Нистром өзінің 40 жасар анасымен. Иә, мен де бірінші рет көрген кезде таң қалдым. Анасы және егіз қыздары деп аталатын сурет жақында ғана Twitter және Instagram желісінде танымал болды. Байқасаңыз, суретте қыздардың құрбысындай отқан анасын ажырату өте қиын. Бұл суретте өзінің 21 жасар қызы мен 49 жасар жапондық Масака есімді әйел бейнеленген. Иә, достар, мен де өте қатты таң қалдым. Менің ойымша, осы үшінші сурет ең қиын. Себебі үшінші суретте анасы өзінің қызынан қайда жас көрініп тұр. Ал бұл суретте 23 жастағы Рэйчел Дейл өзінің 50-ден асқан анасымен. Ал бұл суретте 40 жастағы Алтая Эйнис есімді ана өзінің 21 және 23 жастағы қыздарымен түсіп тұр. Осы видеоны достарыңызға көрсетіп және қызықты фактілер арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Видеоның астына, яғни комментарийге сіз және сіздің достарыңыз қанша ананы тапқанын жазсаңыз, мен қуанышты болар едім.